Елімізде халық лигасы әлеуметтік жобасына қатысушылардың саны жылдан жылға артып келеді. Биыл балалар үйлері мен мектеп-интернаттарының тәрбиеленушілері арасында баскетболдан өтетін жарысқа 24 команда қатысады. Ал Қазақстанның ұлттық баскетбол федерациясының өкілдері дәл осы жобаның арқасында ұлттық құрамаға мықты ойыншылар тартып жатқандарын айтады. Сонымен халық лигасына қай жастағы балалар қатысады? Олардың болашағына жобаның тигізер пайдасы қандай? Бұл туралы 100 жыл халықпен бірге бағдарламасында әріптесім Айдана Мейрамбайқызы толық баяндап бермек. Айдана, сөз өзіңде. Қайырлы кеш, балалар үйлері мен мектеп-интернаттардың тәрбиеленушілері арасында өтетін халық лигасы әлеуметтік жобасы 2005 жылдан бері сәтті жүзеге асып келеді. Жобаны Халық банк ұлттық баскетбол федерациясымен бірлесіп іске асыруда, яғни банктің басты мақсаты баскетболға қызығушылығы бар жасөспірімдерді қолдап, олардың кәсіби деңгейіне жол ашу. Бұл ретте қаржы ұйымы командаларды жаттықтырушының қызметімен, формамен және қажетті спорттық жабдықтармен қамтамасыз етеді. Ұйымдастырушылар айтуынша, халық лигасына қызығатын балалардың қатары жылдан жылға көбейіп келеді. Мәселен, жоба алғаш қолға алынған жылдары оған шамамен 150-170-ке жуық жасөспірім қатысатын болса, биыл жеткіншектер саны 297-ге жетіп отыр. Олар еліміздің түкпір-түкпіріндегі балалар үйлері мен мектеп-интернаттарының 10-17 жас аралығындағы тәрбиеленушісі. Қатысушылардан барлығы 24 команда жасақталған. Оның 16-сы ұлдар командасы болса, 8-і қыздар командасы. Қазір жасөспірімдер тынбай баскетбол ойнап дайындалып жатыр. Ал жыл аяғында балалар үйінің командалары Алматыда өтетін Үміт Кубогы республикалық чемпионатына келіп жарысады. Сол сайыстан нағыз мықты команда анықталмақ. Айта кетсек, халық лигасы іске қосылғалы, яғни 15 жылдан бері 2000-нан астам бала тегін спортпен шұғылданған. Қазір олардың 50-і спорт шеберіне үміткер және 3-і спорт шебері атанды. Осылайша бұл жоба балалардың мамандық таңдауына көмектесіп қана қоймай, үлкен кәсіби спортпен айналысуына жол ашты. Бүгінде халық лигасына қатысқан балалардың бірі баскетбол бойынша жаттықтырушы болса, енді бірі клубтарда ойыншы болып спорттық мансабын жалғастыруда. Әлеуметтік маңызды жоба балалар үйлері тәрбиеленушілерінің болашағына тағы қалай көмегін тигізеді, оны сюжеттен бірге көрейік. Биыл халық лигасына қатысып жатқан балалардың жазғы демалысы осылай жаттығу алаңдарында өтіп жатыр. Қатысушылар оған қам жемейді. Қайта уақыттарын тиімді пайдаланып, Алматыда өтетін Үміт Кубогы чемпионатына мықтап дайындалып жатқандарын айтады. Оның үстіне банк өкілдері қолдау көрсетіп, баскетболмен кәсіби деңгейде шұғылдануымызға жағдай жасап жатқанда мүмкіндікті қалт жібергіміз келмейді, дейді. Болмаса біз осындай тренировкаға, осындай киім жүрмейтін едік, олар бізге спонсировать етіп, бізге шанс беріп жатыр баскетболист болуға. Иә. Жақсы баскетбол ойнауға үйреніп, НБА-ға түсеміз, Құдай қаласа. Это наше увлечение. Спорттың бұл түріне қызығушылығымыз зор. Барлығымыз болашақта кәсіби баскетболшы болғымыз келеді. Сондықтан әрбір жаттығуға жауапкершілікпен қарап, бапкерлердің ақыл кеңесін бұлжытпай орындап жүрміз. Жыл аяғында Алматыда өтетін үлкен жарысқа барамыз. Сайысты асыға күтіп жүрміз. Үміт Кубогы чемпионатына еліміздің 16 өңірінен 16 балалар үйінің тәрбиеленушісі қатысады. Бұл сайыста талантымен топ жарып, жоғары нәтиже көрсеткен балалардың асығы алшысынан түседі десек артық емес. Себебі жарысқа келген бапкерлер көзіне түскен қабілеті мықты қатысушыларды кәсіби клубтарға, тіпті баскетболдан ұлттық құрама командаларына ойыншы ретінде шақырып жатады екен. Биылғы жарысқа қатысушылардың арасынан да алдағы уақытта тек спорт үйірмелерінде ғана ойнайтын емес, Қазақстанның туын халықаралық жарыстарда мақтанышпен желбірететіндей мықты кәсіби спортшылар шығуы әбден мүмкін. Допустим, в этом году в профессиональных лигах. Халық лигасына қатысып, шеберлігімен көзге түскен балалардың түрлі клубтарға мүше болуына мүмкіндігі бар. Мысалы, 5 тәрбиеленуші биыл кәсіби лига құрамына кірді, ал 4-і жоғарғы лигада ойнап жатса, 1-і ұлттық құрам командасына алынды. Бұл жобаға қатысқандардың арасынан кәсіби бапкер болып жүргендер де, түрлі мектепте дене шынықтыру пәнінен сабақ беріп жүргендер де бар. Сондықтан жоба балалардың бойындағы қабілетін ашып, өмірлік мамандығын таңдауға да көмектеседі деп толық сеніммен айта аламыз. Айта кетсек, 2020 жылы пандемияға байланысты халық лигасы уақытша тоқтатылған еді, бірақ осы жылы Халық банк өзінің 100 жылдық мерейтойына орай жобаны қайта жалғастырды. Соның арқасында Қазақстан бойынша балалар үйлері мен мектеп-интернаттардың 300-ге жуық тәрбиеленушісі биыл тағы баскетболмен шұғылдана бастады. Ал Қазақстан баскетбол федерациясы өкілдерінің айтуынша, соңғы кездері елде спорттың осы түрімен айналысатындардың қатары көбейіп келеді.
Даже вот взять сейчас много. Тіпті үй аулаларын қарасаңыз, көптеген бала баскетбол ойнап жатады. Бұл қуантарлық жағдай. Әрі бізге федерацияға елдің түкпір-түкпірінен ата-аналар қоңырау шалып, балаларын баскетболмен жаттығуға жаздырғысы келетінін айтып жатады. Ал халық лигасы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне жасалып жатқан тамаша қолдау деп есептеймін. Олар тегін жаттығып қана қоймайды, жеңіске жетуге, шыдамдылыққа, командада жұмыс істеуге үйренеді. Халықбанк халық лигасы жобасын жүзеге асыруға биыл 54 миллион теңге бөлді, ал бағдарламаның барлық кезеңінде жалпы шығындар 500 миллион теңгені құрады. Банк өкілдері балалар үйлері мен мектеп-интернаттардың тәрбиеленушілеріне әрмен қарайда қолдау көрсетуге ниетті екендіктерін айтады. Ал біз жобаға қатысушы барлық балаға сәттілік тілей отыра өздеріңізбен келесі сейсенбіге дейін қоштасамыз. Ал қазір эфирде 50-50 ток-шоуы, әріптестер, сөз өздеріңізде.